Бүгінгі референдумға әскерилерді белсене қатысуда, Маңғыстау облысындағы әскери бөлім қызметкерлері мен сарбаздары 100% таңдауын жасады. Темірдей тәртіпке бағынған жауынгерлер бір мезетте келіп дауыс берді. Теңіз жаяу әскерлері әуе шабуылына қарсы қорғаныс бригадасы мен авиациялық базаның жалпы саны 1500-ға жуық жауынгері түске дейін таңдау жасап үлгерді. Сондай-ақ, әскери теңіз күштерінің 400-ден астам сарбазда дауыс беруге қатысып, бірден отан алдындағы борышын өтеуге кірісіп кетті.